негізгі жаңашылық бұл заңның енді әрине бірден бір ғылым саласында қазіргі таңда басқару жүйесін өзгерту керек. Жаңадан құрылымдар ашылып жатыр. Оның өз бірімен үйлесу керек. Сондықтан сол құрылымдық байланысты басқару жүйесіне сәйкес нормалар енгізілген. Екіншісі мына өзіміздің ұлттық академия. Ол жаңадан статусқа ие болады. Соның шеңберінде жаңа бір құзырлыларға ие болғандықтан бір бағыттар қамтылады. Үшіншісі мына технологиялық саясат дегеніміз. Ол жерде технологиялық деңгей ол қазіргі таңда әрбір жаңағы ғалымда болсын, ғылыми мекемеде болсын, өзінің зерттеулері бар, соның нәтижесі бар. Сол қаншалықты өндіріске енгізуге дайын, соны бағалау жүйесі енгізілуі көзделіп отыр. Нәтижесінде соған қаржыландыруды өзгереді. Үшіншісі, мына ғылым фондысы деген бар, ол қазіргі таңда өзі коммерцияландыру жаңағы гранттарын жүзеге асырады, оның шеңберінде қаншама гранттар ұтып жатыр. Біз көріп отырмыз, сол арғатай қолдау керек, бар құзырларын арттыру керек. Сондықтан біз венчурлық қаржыландыру, соның кейін техно-бизнес инкубатордық идеяны жергілікті деңгейде дамытуды көздеп, сол жаңа заңның ішінде енгіздік. Енді соңғы мәселе, оны әлеуметтік қолдау дейміз. Әлеуметтік қолдауда жаңа айтып кеткендей, ғылыми дәрежеге бұрында сәйкес PG болсын, кандидат болсын, доктор болсын, жаңағы төлемақы төленетін болатын, соған қосымша қазір ғылыми атаққа беріледі. Ғылыми атақ дегеніміз ол қауымдастырылған профессор, доцент немесе профессорлық деңгей. Профессорды алу қазіргі кезде өте қиын, қорғағаннан кейін жастар орнында тоқтап қалмай, келесі деңгейге бару үшін сондай төлемақы көзделді. Енді нәтижесінде біз ойлаймыз, осының барлығы мына заңның осы президенттің қойған тапсырмасына сәйкес жаңа деңгейге шығады. Төлемақының сомасы шамамен қанша болды? Ең үлкен шама 25 айлық есеп көрсеткіші, содан кейін 50. Ол дегеніміз мөлшері 200 мың теңгенің үстінде болды. Ай сайын? Ай сайын, өйткені профессор болатын болса, енді ол талай еңбек жасаған. Нәтижесі алудың өзі қиын, оған өздерінің критерийлері бар. Баспанамен қамтамасыз ету мәселелері қамтылады ма? Сол жаңағы біз мен айтып кеткендей сәйкес норма көзделген. Ол баспанамен тұрғын үймен қамтамасыз ету жаңағы құқы. Соған сәйкес әртүрлі мына бағдарламалар қазіргі кездің өзінде жүзеге асырып жатыр. Жақында ғана отбасы банктың осы бастамасы соған толығымен сәйкес келеді. Енді мына заңдамалық қолдау болатын болса, кейін ол кең ауқымда табады деп ойлаймыз.